Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен айран ұйытамыз. Ең алдымен қайнап тұрған сүтті азыңқырап жылытып аламыз. Сүтіміз не ыстық емес, не суық емес, жылы болу керек. Мен осындай снежокты пайдаландым, 2,5%. 250-200 граммдық стақанға үстіп өлшеп құйып аламыз. Мен 2 стакан қостым. Ағаш қасықпен жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін бетін жауып, жылы жерге 7-8 сағатқа қойып қоямыз. Міне үй жағдайындағы айранымыз дайын болды. Арнама тіркеліп қойыңыздар. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін. Барлықтарыңызға астарыңыз дәмді болсын.